кетті. Ассалаумағалейкем, құрметті группа, құрметті құнарлы жер группасының дихандары. Сіздер үшін мына видеомды түсіріп жатырмын. Мен мынау Жамбыл облысы Мерке ауданы Ойталы ауылында мынау 1 гектар жер таза органикалық дарбыз өсіріп жатырмыз. Жалпы бұл дарбыздың тұқымы блейд тұқымы. Біз Алматыдан осы қарбыз дихандар группасының админі Асхат деген бауырымыздан Алматыдан алғанбыз. Бұл гибрид тұқым болып есептеледі. Өзі 70 күндік блейд бұл тұқымның аты. Ал енді біз осы қазіргі біздің балалардың, жастарымыздың денсаулығына, солардың болашағы үшін осы органикалық тұқым түрде егуге дайындалғанбыз жыл басында. Және осыған көмек болып, осыған демеу болып, бізге барлық советіменен өзінің тәжірибесімен бөлісіп, осы дарбызды өсіруімізге көмек берген Түркістан облысының диқаны Шорнақтан 20-25 жылдық стажы бар ардагер диқаншы деп айтсам болады, Дінмұраттың жетегіменен өсіріп келе жатқан жағдайымыз бар. Біз осы жерді көктемнен бастап, айдаған күннен бастап, сол Дінмұраттың айтуыменен, соның жетегіменен барлық тіршілікті, барлық істеген шарамызды сол Дінмұраттың берген советіменен орындап келе жатырмыз. Яғни біз осы уақытқа дейін ешқандай селитра, мынау химиялық заттардың селитра, амафос, кармабит сияқты және басқа да химиялық удобрениелер көп, мысалы айта беретін болсақ, соның біз бірінде қолданған жоқпыз. Осы уақытқа дейін тек қана біз органикалық удобрениені қолданып келе жатырмыз, яғни биогумус, компост, М-бактерия секілді органикалық заттарды қолданып келе жатырмыз. Мен өзім әубастан сол осы тыңайтқыштардың өзін де сол Дінмұрат бауырымыздан сатып алдым түгелдей. Өйткені көзім жету үшін сол алған затымнан жаңағы басқа да бір шырмауық, арамшөп сияқты тұқымдары өтіп кетпес үшін, өзіме сенімді болу үшін сол Дінмұрат бауырымыздан алдық. Және соның нұсқауыменен егіп келе жатырмыз. Қазір енді сіздерге мынау дарбыздың әл ауқатын түсіндіретін болсам, мынау менің мынау біз капельный лентаменен капельный тамшылатып суару жолменен еккенбіз. Мынау менің әр жолымның расстояниесі мынау 2:20. Мына лентаменен, мына лентаның ортасы 2:20 сантиметр. Қазір мен сізге көрсетейін. Мынау дарбыздың мінекей пәлек дейді, Шымкент жақта бізде сабақ деп айтады. Сабағы мінекей мынау 2:20-дан өтіп, мына 3-ші қатарға қарай өтіп кетті. Яғни 3 метрге жетті мынаның ұзындығы. Ал енді мынау жапырақта, мына жақындатып тұршы, мен жапырақты көрсетейін. Жақындатып. Мына жапырақтарының несін көріңіздер. Әл ауқатын. Өте қалың жапырақтары. Өте қалың, мынау ортасындағы ашық жерлерде сирек, астына күн өткізбейді. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай. Сосын мынау сабақты көріңіздер, сабақты мына. Сабағының қалыңдығы, мінекей сабағының қалыңдығы. Мынау селитраменен химикатпен өсірген дарбыздардың сабағынан әлдеқайда жуан. Әлді көріп қарасаңыздар. Мінекей. Барлық жердің өз ресурстарының элементтеріне қанық, бәріне бай. Мынау өзің қарасаңыздар да ешқандай қажеттілік, іштеңені қажет етіп тұрған жоқ. Бәрі жеткілікті, ешқандай кемшілігі жоқ өсімдігіміздің. Мінекей, қазір енді мынау түйінде қалған жайы бар, жаңа айтып түсіндім сіздерге, мынау блейд тұқымы. Қазір мынау тұқымдарының алды, мінекей, өзі сүйірлеу.